Қарағандыда бір тәуліктің ішінде екі бірдей автобус өртенді. Қазір төтенше жағдай қызметкерлері жалының шығу себебін анықтап жатыр. Жолаушылар тасымалдайтын автобустың бірі Жезқазған қаласының маңында Кеңгір елді мекенінде өртенген. Жүріп бара жатқан күйде отқа оранған көлікте абырой болғанда жолаушылар болмапты. Құтқарушылар келіп жеткенше автобустың түгі қалмай жанып кеткен. Дәл осындай оқиға Қарағанды қаласында да болды. Таңғы сағат 8-дер шамасында өз бағытымен кетіп бара жатқан жолаушылар тасымалдайтын қоғамдық көлік әп-сәтте күлге айналды. Автобустың ішінде болған адамдар дер кезінде сыртқа шығып үлгерген. Бүгін сағат 7:52 кеткенде Ленина көшесі 66 бойында тіркелген болатын. Бұл жерде 04 автобусында Лифан маркалы өрт анықталған болатын. Өрт аумағы 12 шаршы метрді құрады. Зардап шеккендер мен мерт болғандар жоқ.